Да. Кеше Ливанның Бейрут қаласын теңіз порын аймағында бірнеше қуатты жарылыс болды. Ол жарылыстан қаза тапқандар да бар. Талай ғимараттарға зиян келген. Он себептерін қазір Ливан үкіметі анықтауда. Жарылыс туралы хабар түсе салысымен президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев хабарласып, бізге Ливанда жүрген Қазақстан азаматтарын қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы тапсырма берген болатын. Қазіргі таңда дипломаттарымыз азаматтармен хабарласуда. Ливанда консулдық есебінде 113 қазақстандық тіркелген. Барлығыменен қазір байланыс орнатылған. Дипломатиялық миссияның қызметкерлерімен отбасының мүшелері аман-есен. Қазіргі оған қоса өздеріңіз білетіндей Ливанда Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссияның орналасқан. Сол миссияның арасында біздің 120 қазақстандық жауынгерлеріміз бар. Қазіргі таңда олар ротация процесінде. Алдыңғы күні 60 жауынгерлеріміз сол Ливан мемлекетіне барып ауысқан болатын. Олар өз орналасатын жерге аман-есен жеткен болатын. Так, енді орысша. Вчера в морском порту города Бейрут, Ливана, произошли несколько мощных взрывов, нанесен ущерб городской инфраструктуре, есть человеческие жертвы. По получению информации о взрыве, наш президент Касым-Жомарт Токаев дал нам поручение обеспечить безопасность казахстанских граждан, находящихся в Ливане. В настоящее время на консульском учете состоят 113 граждан Казахстана. Наши дипломаты с ними на связи. Среди них пострадавших не имеется. Как вы знаете, офису дипломатической миссии нанесен ущерб. Он будет восстанавливаться. Наши сотрудники, члены их семей не пострадали. Как известно, в Ливане находится миротворческий контингент Организации Объединенных Наций. В их составе находится 120 казахстанских воинов. Сейчас как раз происходит процесс их ротации, и буквально позавчера 60 наших казахстанских миротворцев прибыли на место. Они добрались на место дислокации в целости, в здравии и сохранности. Вот.